Қайырлы күн, құрметті қонақтар. Бүгін міне біздің «Что такое журналистика» тақырыбында бізде онлайн форматында кездесіп отырмыз. Саламатсыз ба? Сенде бір кірпіш дүниеге кетігін таптап атқалам деп халқымыздың ұлы ақыны, қара сөздің хас шебері Абай Құнанбаев айтып өткендей, кез келген адам өмір атты дүниенің табалдырығын аттағаннан кейін өз орнын табуға тырысады, яғни өседі, өнеді, еңбекпен тапқан мәні тәтті болған, демекші қалаған мамандықтарын өзің қызығын көреді. Ал енді біз бүгін осындай өз мамандығын таңдап, өз қалаған мамандығын тапқан иесі, болашақ журналист, Ұлттық Евразия университетінің студенті, журналистика факультетінің студенті Амангелді Әділет бізде бүгін қонақта. Қош келдіңіз, Әділет. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Әсел, Мадина, қалғандарымыз барлықтарына сәлем. Амандасып отырайық. Болашақ журналистіміз бүгін бізде Нұрбақыт, Жайнагүл, Нұрбақыт. Қош көрдік сізді. Көңіл күйіңіз қалай, Әділет? Бәрі күшті, өздерінде. Жақсы. Енді Әділет, міне ең бастысы сізге ең бірінші менің сұрағым бар. Расскажите нам немного о себе. Сізге қазақ тілінде оңай ма, әлде орыс тілінде ыңғайлы ма өзіңізге? Екі тілде ыңғайлы бола береді. Жақсы, онда орыс тілінде айта берейін бе? Айта беріңіз. Қазақша ма? Тағы да қош көрдім барлықтарыңды. Мое имя Адлет, я сам уроженец Макинска, это, кстати, рядом со Степногорском, вы сами знаете прекрасно. А сейчас я учусь в Астане, в ЕНУ, 3-й курс, казахская журналистика. Что вы еще хотели узнать? Задавайте вопросы, пусть будет все открыто. Мадина улыбается, это здорово. Мектеп табалдырығын қай жақта өткіздіңіз? Ой, я много раз школы менял, 6 раз. Последние свои классы, 10-11, я отучился в Астане, в средней школе 68. Там я получил очень хорошее образование, особенно по истории, потому что история, она очень важна, не в плане только профессии, которую я выбрал, да, и в целом. И поступил в университет. Жақсы, рахмет. Әселге сөз берейік. Әсел, сұрағыңыз бар ма? Әділетке? Сәлеметсіз. Привет. Сіз үшін журналистика деген не және ол қоғамға қаншалықты маңызды? Мен үшін журналистика ол бірінші кезекте еркіндік. Яғни журналист ол шығармашылық адам, оған үнемі еркін болу керек. Яғни егер қыса берсе, онда сен осы шығармашылық жұмысыны дұрыс орындай алмайсың. Саған міндетті түрде соны белгілі бір уақытта бітіру, я болмаса белгілі бір шаблондарға сүйене отырып жасау сияқты. Ол бір жағынан дұрыс, бірақ басқа жағынан бұрыс болып келеді. Сол үшін журналистиканың бірінші кезекте еркіндік деп білемін. Ал қоғамға тигізер пайдасы өте зор, яғни сен білетіндей бүкіл жаңалықтар, осы газет болсын, баспа болсын, телеарна, радио, тіпті интернет ресурстарындағы бүкіл материалдарды осы журналистер әкеледі. Яғни журналист ол қоғам және де билік, осы екі нәрсе бізде бар, соның арасындағы көпір. Аватар ғой енді. Осылай деп түсінсеңдер болады. Жақсы. Сіз осы мамандықты өзіңіз таңдадыңыз ба? Да. Болашақ журналистерге қандай кеңес берер едіңіз? Болашақ, мен әлі өзімде бітірген жоқпын. Болашақ. Түсінім ғой. Шынайы болу керек, өзің болуың керексің, яғни біреудің айтқанына жүрдің қажет жоқ та, яғни біреуге ұнау үшін өзің болуың керексің, яғни осы жерде сен индивидуалсың да, сен жалғызсың. Сол жерде сен өзіңді еркін және де ерекше ұстай аласың. Сол үшін де бірінші шынайылық керек деп ойлаймын. Шынайы болу. Одан кейін білім керек. Әрине, Қазақстан тарихы ол өте маңызды. Тіпті басында айтып кеттім, яғни тарихты
жай ғана мектепте я болмаса ұбт-дан кейін жай тапсыру өту үшін ғана емес, бірінші кезекте өзің үшін оқуың керексің. Яғни ол біздің тарихымыз сонау палеолит заманына бастап бүгінгі күнге дейін оқыған бүкіл материалдар, ол негізін ол өте жақсы және де бір кітап секілді. Өзімді айтайын, осы емтиханға дайындалу барысында палеолиттен осы біздің заманымызға дейін тарихты 2,5 рет оқып шықтым. Маған бір ай емес, бірнеше ай кетті соған. Және де мен жыладым да, күлдім да, сондай бір эмоция ала білдім. Сол үшін тарихты білу керек. Одан кейін қазақ тілі, яғни сен дұрыс жазуың керексің. Байқасам, қазіргі уақытта осы инстаграмда, желілерде отырасыңдар ғой. Сол жерде мысалы да, де қарапайым шылауларды, септелу шылауларды олар дұрыс қолдана алмайды. Тіпті осы журналистердің өздерінде де сондай байқалады. Ал қазіргі уақытта блогерлер тағы да басқалар пайда болып жатыр да, олар соны жазып, журналистің сол жерде беделін түсіріп отыр. Ол өте қате. Яғни осы жерде тіпті қарапайым межелерді білу керек. Ол өте маңызды. Яғни осы білімді беретін ол тағы да жаңағы бақ өкілдері болып отыр. Сосын жан-жақты болу керек. Яғни тек қана мектеппен шектелмей, оған қоса басқа, мысалы музыка болсын, ғылым болсын, экология, экономия, жануарлар тағы да басқа. Яғни сол дүниелерден ең бастысы өзіне ұнайтын нәрселермен айналысу керек. Сонда ғана сен өзіңді еркін шығармашыл тұлға ретінде қалыптастырасың деп ойлаймын. Жалпы өзіме келсек сондаймын. Солай. Ал сіз кімнен сұхбат алуды армандайсыз? Армандаймын. Осы Американың Дэн Разер, Ларри Кинг сияқты журналистерін танитын шығарсыңдар, иә? Мінекей, солардан IT маман бар, Тимур Бектұр деген өте мықты кісі. Содан алсам деймін. Сауытбек Абдрахмановтан, сондай бір көп кісілер, өте көп. Эминемнен алсам деймін, рэперді танитын шығарсыңдар. Сол. Трамптан алсам да деп ойлап отырмын. Жаңа өзіңіз айтып өткендей, жан-жақты болу керек деп жатсыз, иә? Музыка, өзіңіз музыка жағына қалайсыз? Иә, музыкамен айналысам. Айналасыз ба? Гитара ойнаймын. Жақсы. Біздің қаламызда болыпсыз жазда, Степногор қаласында. Ол Степногор қаласына арналған әніңіз бар екен. Рэп па, өзім тыңдадым, бірақ музыка жағын өзім түсінбеймін, сондықтан рэп қой деймін, иә, музыканы. Иә, рэп. Соны өзіңіз шығардыңыз ба? Сол сізде біздің қаламыздан қалған впечатленияңызды сол өлеңге енгіздіңіз ба? Да, мне очень понравился город. На самом деле я был в городе еще, когда учился в 6 классе, и после этого вот недавно, вот буквально в декабре, да, или в октябре где-то я приезжал, и я сам увидел город, он для меня был новые впечатления, эмоции, люди, мне очень сильно понравилось. Сам город, вы очень счастливый на самом деле, вы живете в таком белом замке, я бы сказал, так красиво, здорово. Я вот ходил по микрорайонам, что интересно, у вас нет улиц, названий, у вас только микрорайоны. Для меня это было большим удивлением, раньше я на это внимание не обращал, а сейчас я это заметил. И вот это первое, что я увидел и очень сильно удивился. И потом в городе нету домов таких простых, все многоэтажки. Это меня тоже очень сильно впечатлило. И базары, и дороги и тому подобное. И то, что, оказывается, есть дачи, но они не внутри города, а вот около, меня это очень сильно удивило. И потом сама такая атмосфера, мне очень... Вот, понимаете, я вот сейчас на эмоциях говорю, когда я был в городе, особенно когда я встречал закат, для меня это было очень сильное такое, как бы сказать, удивление. Почему? Потому что я ходил по улицам, если не ошибаюсь, где у вас фонари же есть, где парк, да? Я забыл уже название. Я там, получается, проходил, и в то время был закат, и я просто назад обернулся, увидел, как садится солнце, как этот свет весь переплетается с домами, елками и тому подобное. И я просто смотрел, я дышал и вдохновлялся. И как раз-таки вот слова, которые были в произведении, тоже я упомянул. Это просто нечто. Вот. Иду я по улицам, и ко мне навстречу идут люди, улыбаюсь я невольно, смотря на них, и они тоже, и это очень сильно. Народ такой добрый, хороший. Я просто спросил, куда мне нужно идти, и мне сразу не то, что вы сказали, а прям до конца сказали, вот, пойдете туда, повернете сюда, дойдете туда.
вот так. Там будет это, то. Очень, очень здорово. То, что есть книжная будка, меня очень сильно Город вас удивило. хорошо встретил, да? Да, Жақсы. книжная будка у вас есть, это тоже сильно удивило. То, что внутри есть книги, люди могут прийти почитать и потом что-нибудь свое оставить. Это тоже, вот, это первый раз я увидел. Мгм. Вы у нас Сіздің гости или қоғамдағы жастар жайлы көзқарасыңыз қандай? Қалай? Қоғамдағы жастар жайлы көзқарасыңыз қандай? Вы уже более молодые, чем мы, и вы знаете больше, чем мы. Что хорошо в молодежи, многие говорят то, что вот, я взрослый, я много повидал, тебе еще жить, то все. На самом деле, они с одной стороны правы, с другой стороны нет. То есть у любого утверждения есть несколько точки зрения. То есть можно посмотреть на цифру 6 с одной стороны, но если ты станешь с противоположной, ты увидишь цифру 9. И здесь то же самое. То есть нельзя судить только по одному убеждению. И вот я считаю так, что молодежь, она, смотря на нас, более развита. Почему? Потому что для вас новая информация, она более хорошо восприимчива. Допустим, обычный ТикТок. Вот ТикТок вы, наверное, все сидите, снимаете видео, там, смотрите других, да, вот я вижу, улыбаетесь. И просто я недавно только зарегистрировался в ТикТок, и для меня это своего рода новшество. То есть я смотрю, я до конца не понимаю. Оказывается, там только видео, нельзя ставить фотографии, как в Инстаграме и тому подобное. Очень много чего. И помимо TikTok, наверное, что-нибудь еще другое есть. Потом ваше восприятие, то есть ваше нынешнее общение, в вашем разговорном сленге, в вашем разговоре очень много сленгов, таких как чек или что-то в этом роде. Во дворе вот ребята ходят, я с ними когда здороваюсь, они как-то разговаривают, с одной стороны, мне уже самому неудобно, но я их до конца не понимаю. Вот это есть. И это очень здорово. Почему? Потому что время идет, и вы, вы все можем под это подстроиться. И так сказать, то, что если взрослое поколение, оно уже ценит то, что было в их время, и не прям сильно воспринимает то, что сейчас, так сказать, мы уже, то есть мои года тоже переходят уже в эту возрастную категорию, ну, чуть по правда младше, и уже ценят то, что у них было, и не прям уже сильно воспринимают то, что происходит сейчас, то есть в вашем возрасте. Так что қазіргі уақыт сендердің шарықтайтын кездерің солай айтсам болады. Рахмет. Асель прям как так серьезно подготовилась. Такие вопросы. Болашақ журналист. Не говорите. Так, это очень мощно, здорово. Молодец. Менің сізге сұрағым, кітап оқуды ұнатасыз ба? Ең сүйікті кітабыңыз? Я кітапты оқуды ұнатамын. Ең сүйікті кітабым ойыма бірден Дейл Карнегидің «Как приобретать друзей и оказывать влияние на людей». Сол кітапты 4 рет оқып шықтым. Өте керемет, әлемнің бестселлері. И вы, наверное, все знаете эту книгу. То есть в этой книге рассказывается, как нужно общаться с людьми, как нужно строить разговоры, почему не надо спорить, почему нужно улыбаться и так далее. То есть как расположить человека к себе и далее разговаривать с ним. Допустим, там такой простой урок есть. Улыбаетесь. Вот заметили, когда мы друг другу улыбнулись, мы уже преодолели ту самую неприятную атмосферу, которая могла возникнуть в начале, а ее теперь нет. То есть и вы улыбаетесь, я улыбаюсь, все мы улыбаемся. И сейчас беседа проходит в такой легком формате, это очень хорошо. И вот в этой книге об этом указывается. Последняя книга, которую я прочитал, это был конец декабря, к концу декабря я прочел книгу «Государство» Платон. То есть вы знаете, да, Платона — это древнегреческий философ, ученик Сократа. И в своей книге «Государство» он в виде диалога показывает Сократа и других философов того времени. То есть они делают беседу, дискуссию насчет справедливости, то есть что такое справедливость, где она должна быть, что такое несправедливость. Потом они разбирают разные формы правления, то есть олигархия, монархия и тому подобное. И это очень интересно, вот я ее прочитал. И сейчас я начал читать Конституцию Республики Казахстан. Это нужно, оказывается, для журналиста, естественно, тоже. Вот. Жақсы. А вы читаете книги, Интересно. девчата, Читаем. ребята? Бізге сұрақ қойып жатсыздар ма? Да. Жауап беріңіздер. Вы у меня сегодня тоже на интервью. Мадина, кітап оқисыз ба? Звугыңызды жағыңыз.
Естілмей жатыр. Мадина звук естілмей жатыр. Мадина, звук отключен. Иә, кітап оқимыз. Сүйікті кітабыңыз бар ма? Иә, махаббат қызық мол жылдар. О, Әзілхан Нұршайықов. Мықты. Жақсы, мықты. Әсел. Аңыз Мен бен Абай жолын оқығанды ұнатамын. қалай? Абай жолын оқығанды ұнатамын. Абай жолы қазір қандай томдасың? Біріншіні аяқтадым. О, круто, молодец. Не сложно было читать? Нет. Офигеть, Әсел бізде это здорово. бірнеше конкурстарға қатысады, иә? Абай Құнанбаевтың өлеңдерінен, проза жағынан, поэзия жағынан. Мықты, күшті. А каких вы блогеров читаете? Или журналистов? В Инстаграме, наверное, сидите же все. Да, если не секрет. Мен соңғы рет оқыған кітабым «Подсознание может все». Джон Кэханның О, кітабы. Джон Кэта. Сол маңдай. Классная книга, тоже Ал читал. блогерлерге келетін болсақ, блогерлерді мен оқымаймын, танымаймын. Әділет, сізге қазіргі жастарымызға не тілер едіңіз осы қазір? Әсел, Мадина, болашақ журналистаға қандай не тілер едіңіз? Жастар дегенде, Гүлсат, я сам еще молодой. Что я могу сказать? Учиться, что ли, книги читать, разнообразие и тому подобное. То есть я просто говорю то, что я сам делаю и из чего я вижу результат. А так сильно я ничего не могу сказать, то есть дать такой большой совет. Почему? Потому что я сам еще не добился каких-либо стремительных таких высот, что ли. Так что вот от вас бы услышать совет было бы здорово, но не от меня. Әсел, сұрағыңыз бар ма? Бос уақытыңызда немен айналысқанды жақсы көресіз? Бос уақытта, бос уақыт. Гитара сол, музыка. Ютубта түрлі саммариларды қараймын. Мысалы, romanssergeyev.com деген бар. Сол жерде кітаптарға саммари жасайды, яғни бір апта бойы оқыған кітапты бар жоғы 10-15 минут ішінде түсіндіріп береді. Анда инсайттар бар. Подкаст сияқты, бірақ видео ретінде анимация. Соны, потом әзілдерді қараймын. Ол да керек, потому что даже в беседе в любом случае это нужно. Допустим, даже как сейчас. Вот. Не, уақытымыз таяу қалды. Әділет, сізге көп рахмет, осындай уақытыңызды бөліп, бізбен осылай сырласуға шыққаныңыз үшін. Көп рахмет. Алда сізге тек табыс тілеймін, оқуыңызда ұзақ. Рахмет. Вам тоже. Спасибо, что сделали сегодняшнюю такую беседу. Было очень здорово, атмосферно. Особенно вот вопросы о Асель меня поразили на самом деле. Қоғам жайында, знаете, это так интересно. Я сейчас вспоминаю себя, то есть раньше, допустим, когда у нас были тоже разные конференции, не просто в Zoom, а вообще в начале, когда мы еще поступали, бұрын Айқын газетін танитын шығарсыңдар барлықтарын, Айқын республикалық газеті, соның редакторы бұрын Нұртөре Жүсіп болған. Қазір ол Сенатта жұмыс істеп жатыр. Сол кісімен бізде интервью болған, яғни кездесу. Сол жерде осы Әсел сияқты да бір ресми сұрақтарды қойып, сұрап, одан кейін содан мадақ қағазын алып, не болмаса Правда газетінің тоже редакторларымен кездесу, сондай сұрақтар қойғанбыз да. Очень много было таких встреч. И сейчас я на это смотрю и прям удивляюсь, это как надо было стольким людям отвечать. Там, нас было сотня. А вас тут всего лишь 3-4 человека, и я сейчас уже немного в замешательстве, и в любом случае это так интересно оказывается. Прям сейчас вспомнил, спасибо огромное тебе, Асель. Мадина, Нұрбақыт. Әділет, рахмет сізге, шығармашылық табыс тілеймін.
уақытыңызды бөліп бізге осылай кездескеніміз қуаныштымыз. Және танысқанымыз үшін за знакомство. Өте қуаныштымыз. Хабарласып тұрмыз. Хорошо. Қаламызға, Вам тоже спасибо. кітапханамызға. Все хорошо. Жақсы, қыздар, рахмет. Сіздер қатысқан үшін. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Өте қуаныштымыз. Сау бол.